Облыс әкімдігінде президент жолдауын жүзеге асыру бойынша қызметтік жиын өтті. Бас қосуға мемлекеттік органдардың басшылары Ақтөбе қаласы мен облыс аудандарының әкімдері бейне байланыс арқылы қатысты. Жолдауда ірі саяси өзгерістермен қатар күнделікті бет-бебет келетін өзекті мәселелер көтерілді. Мәселен, көктемгі далалық жұмыстарды жүргізу сұрағы. Бұл азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге, бағаны тұрақтандыруға тікелей маңызды. Біздің міндетіміз халықтың әл-ауқатын көтеруге тікелей әсер ететін міндеттерді тиімді жүзеге асыру, деді облыс әкімі Оңдасын Оразалин. Жиын барысында өңір басшысы орынбасарлары мен жауапты сала басшыларына бір қатар тапсырма берді. Оның ішінде көктемгі егіс науқанына дайындық, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасының тұрақтылығын қамтамасыз ету жұмыстары бар.